жаңағы өзіміздің философымыз, өзіміздің қазақ халқының осындай ең бір құрметті жаңағы талантты сол уақыттағы ұйымдырып ұйытқылап қазақ халқын жаңа жинаған бір азаматтың біреуді біз санап осыны осылай сыйлай білетін болсақ, меніңше қазақ халқының осы үлкен құрметі ғой деп біз соған сенім білдіреміз. Мұратбаевтың зерттеу еңбегінде Қарабураның Қожа Ахмет Яссауиден 10 жас кіші екендігі айтылады. Осы ел аузынан алынған деректен басқа ешбір деректе бабамыздың дүниеге қай жылы келгендігі туралы мәлімет жоқ. Яғни зерттеушілердің көпшілігі Қожа Ахмет Яссауидің туған жылы 1994 жыл деп көрсетіп жүрсе, Қарабура бабамыздың дүниеге келген жылы 1104 жыл деп шамалауға болады. Енді Қожа Ахмет Яссауидің жаназасын шығарған дейді, әрине оның бірге оқыған, бірге өмір бой бірге өмір сүрген өзінің жолдасы, досы, жағы рухани мына досы болғандықтан ол шындыққа келеді. Бұл көп аңыз бар. Сонда енді не үшін біздерде осы Қарабура зерттелмей қалды, ашылмай қалды? Жақында ғана бұл белгілі болды. А бұның кесенесі атам заманнан бері мына ескі археологиялық данныйдан сонда біздерде бар, кітаптарда бар, 16-шы ғасырда, 9-шы ғасырдағы жаңағы ана біздердің мына нелер жылнамаларда саяхатшылардың сызып кеткен Қарабура кесенесі деген. Содан соң біздер ойладық, не үшін бұл созаққа келіп тоқтады деп. Созақты зерттеп қараса, созақтың 4 археологиялық да несі бар, жаңағы мәліметтері бар, 4 қала болғаны, бұлардың өндіріс орны болғаны. Бүгінде баба мазары орналасқан Созақ шаһары құпия мен сырға толы. Небір әулие әмбиелер, батырлар, көтеріліс көсемдері осында мәңгілік орын тепкен. Солардың ішінде Қарабура мазарына бүгінгі қазақтың ұлт болып ұйысып, жылда құран бағыштап отыруы дәстүрге айналған. Бүгінде халқымыз дамудың жаңа жолына түсіп жатқан тарихи кезеңде қайтадан ауызға алынып, кеңінен ұлықталып жатуы әбден заңды. Біз енді қазір 17 жылдан бері бабамыздың басына келіп, Құран оқытып, дұға қылып кетеміз. Енді бүтін мұсылман халқының мақтанышы, мұсылман дінінің таратушы бабамыз ғой. Сондықтан Қарабураның айналасында осы мешітті соққаннан бастап, мына Құрал Вержановтың мына ескерткіш қойып, осы жердің барлығы бұрын ағаш тікен болып жататындығын қазір енді мына халықтың иілігіне жаратылған нәрсе ғой. Сондықтан Қарабураны біз тұтамыз, қазақ халқы емес, бүтін мұсылман халқының үлкен мақтанышы деп ойлаймын. 97 жылы көптеген халық жиналып, содан 97 жылы бұның кесенесі көтерілді. Енді бұл жерде көтерген басында кім болды? Илья Жақанов болды, үш мемлекеттің бұл қайраткері, бүкіл Орта Азия біледі. Асанәлі Әшімов болды, халық әртісі. Содан соң басында сол жердегі Қойшыбай Мақашев деген ақсақалдар болды. Содан көптеген Әбдірахман Оңбаев деген әзірге академик сол болды, ол Созақ ауданы әкім болды. Солар ұйымдастырып жүріп, солар жаңағы халықтан ақша жинап, соның басы қасында Құрал Ержанов болды. Мына егемендік алғаннан кейін осындай оның басын кесенесін қайтадан тұрғызып, яғни ескі кесенені сақтай отырып, қоршап, кешегі Құрал Ержанов ағамыздың арқасында 2-8 деген. То есть ескі кесенені тұра берсін, оған егіз болып жаңа кесенеде деп қоршап қайтадан кесене салынды. Соның арқасында қазір бұл жерде біздің тек қана қазақтың емес, түркі тұқымдас бауырларымыздың жиналатын үлкен жеріне айналып жатыр. Қарабура әулие енді ертеректегі болған біздің әулие Қожа Ахмет Яссауидің намазын шыққан деген деректер бар ғой енді. Бірақ шынында да Қарабура өзі намазын шыққаннан кейін сол бурасына мініп, осы бурам қай жерге барып шөксе, мен сол жерге келіп өшіре қоясыңдар деген аңыздар бар еді. Шынында осы Созақ ауданына осы жерге келіп, біздің тұрған жерге келіп, өзінің түйесі шөккен жерге келіп қалған дейді ғой енді.
Қарабура әулиенің діни сауаты және рухани бағыттары туралы сөз болғанда Өзбекстан жеріндегі киелі мекен Нұратамен немесе Нұратаумен байланыстырады. Себебі осы өңірде Қарабура Қожа Ахмет Яссауимен бірге ілім алады. Кейіннен өзі мешіт ашып, сол өңірде ислам дінін насихаттаушылардың бірі болғандығы туралы халық ауыз әдебиетінде айтылады. Қарабура әулие дүниеге келгенге дейін ислам діні олардың рухани өмірінің өзегіне, негізіне айналған. Қарабура әулие осы дәстүрді, жолды одан әрі жалғастырушы. Осы Қарабураның үлкен қасиеттері осы деп білеміз. Әлбетте ашылмай жатқан көп деген әлде де тірліктер бар. Біз бұл жерде бүгінгі астың мәнісі де, маңызы да тек қана жеке бір ру-руға, тайпаға бөлініп, бөш-түш болып жату емес. Сол Қарабурадай ұлы кісілердің бастап беріп кеткен бірлік пен ынтымағын арғырай алып барып, паш ету. Осы негізгі мақсат деп білеміз. Қожа Ахмет Яссауи Яссы қаласына келген соң өзінің бағытын осы аймақта одан әрі жалғастырады. Оның мектебіне көшпелі қыпшақ тайпаларының өкілдері келіп, мүрит атанып, сопылық жолға түсе бастайды. Ал оның серіктері мен ізбасарлары, шәкірттері оңтүстік Қазақстандағы Сырдың төменгі ағысы бойындағы қалалар мен оған іргелес елді мекендерде исламды уағыздау үшін жіберіледі. Қарабура әулие оңтүстік Қазақстанның солтүстігіндегі орта ғасырлық қала Созаққа келеді. Созақ бұл кезде қыпшақтардың иелігіндегі қала болатын. Қарабура әулиенің арқасында ислам дінін қабылдап мұсылман болады. Әулиенің өмірінің соңғы жылдары осы Созақ өңірінде өтеді. Өңірдегі тайпалардың рухани өміріне үлкен өзгеріс енгізіп, Қарабура әулие жергілікті тайпалар үшін өте сыйлы, дуалы, көріпкелдігі бар тұлғаға айналады. Өзінің әділдігімен, көріпкелділігімен, ғажайып іс-әрекеттерімен қалың елді таң қалдырған ұйыта білген Қарабураны халық әулие атап кетеді. Бабамыздың рухының күштілігі сондай, ол кісінің дүниеден өткеніне 1000 жылдай уақыт өтсе де, жергілікті Созақ өңірінің тұрғындары оны кеше ғана көрген әулиесіндей көреді. Бабамыздың нақты қай жылы қайтыс болғаны белгісіз. Аңыз әңгімелер бойынша оның Қожа Ахмет Яссауидің жаназасын өзі шығарғанына қарағанда, бабамыз 1166 жылдан кейін қайтыс болды. 70-80 жыл жасаған деп ескерсек, бабамыз шамамен 1174-1184 жылдар аралығында о дүниеге сапар шеккен деген болжамға тоқталуға болады. Бүгінде баба мазарының қасына үлкен пантеон жасалып, түркі әлемінің ғұламаларына ескерткіш тақталар қойылған. Жаңа үлкен пантеон жасаудағы негізгі мақсатымыз осы халықтар бірігіп, тұрмыстар бірігіп, үлкен ел болып. Баяғы бұдан 10 ғасыр бұрынғы жаңағы тайпа болып жүргенде біздің Қарабурамыздың негізгі дін арқылы елдің басын біріктіру деген идеясын іске асыру. Қарабура әулиенің хатқа түскен өмірбаяны жоқ. Оның өмір сүрген заманы тегі, ортасы туралы тек аңыз әңгімелерге жүгінеміз. Ғалымдардың қолға алып отырған ендігі мәселесі нақты жүйелі түрде бабаға зерттеу жүргізу. Дәлел ретінде ал ДНК-сын зерттеуге мысалы оның сүйек бас сүйегін алып басын жіберіп, оның антропологиядан портретін сызу, бойының қандай болған, оны зерттеу мүмкін оған да баратын шығар, бір алла біледі оны. Оған да бару керек зерттегесін, түбегейлі зерттеу үшін. Сонда ғана біздер оны көптеген мәліметтер табамыз. Қай ғасыр, қай не, неден ауырды, неден қайтыс болды, қалай болды, бұның қандай образ, мына қандай өмір сүрді, соның бәріне шейін айтып бере алады. Мемлекеттің тарихымен байланыстыру керек. Мемлекеттің тарихы, мемлекетке ислам қай уақытта келді? Қандай ғұламалар болды? Осымен байланса, осындай байланса, бұл ислам дүниесіндегі үлкен тұлға айналады.